Журналистер арасында өткізілген облыстық шаңырақ шығармашылық байқауының қорытындысы жарияланды. Қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесі мен Жезқазған қаласының жастар одағы қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен өткен бәйгеге Қарағанды облысының бұқаралық ақпарат құралдарының 18 қызметкері қатысты. Шығармашылық байқауға достық, ынтымақ, бірлік, толеранттылық тақырыптары бойынша жазылған жұмыстар қабылданған болатын. Бүгінде бірінші Қарағанды телеарнасының жүргізушісі, бірнеше бағдарламалардың белсенді жүргізушісі. Қарағандымыз құтты болсын. Шаңырақ облыстық шығармашылық байқауына біздің арнамыздың тілшісі әрі теле жүргізушісі Гүлнұр Жәкен де қатысқан болатын. Білікті маман журналистер арасында ұйымдастырылған шығармашылық бәйгенің арнайы сыйлығына ие болды. Аталмыш салада бірнеше жылдық тәжірибесі бар журналист бүгінде бірінші Қарағанды арнасын орыс бөлімінде қызмет істейді. Қазақстан халқы ассамблеясы еліміздегі барлық этнос өкілдерін ортақ мақсатқа ұйыстыра отырып, еліміздегі тұрақтылықты сақтау, жалпы елдің дамуына сүбелі үлес қосып келе жатыр. Біз бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері осы ассамблея құрылған кезеңнен бастап етене араласып, қоян-қолтық жұмыс атқарып келеміз. Мен бұл байқауға осы ассамблеяның жалпы тыныс-тіршілігі, бағыт-бағдары, атқарып жатқан жұмысы жайлы хабар ұсынған болатынмын. Міне бүгін марапатқа ие болдым. Қуаныштымын және ұйымдастырушыларға үлкен алғыс білдіремін. Шаңырақ облыстық байқауына материалдар тақырыптың өзектілігі мен маңыздылығы, материалды ашудың толықтығы, стилистика мен мазмұндау тілінің айқындығы сияқты белгілер бойынша іріктелді. Қаламгерлер додасының басты мақсаты этносаралық татулық тақырыбында жазатын журналистерді ынталандыру арқылы қоғамдағы татулық пен келісімді нығайту дейді ұйымдастырушылар. Сіздерді келе жатқан кәсіби мерекелеріңізбен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Мына Қазақстан халқы ассамблеясының қоғамдық келісім мекемесінің күнделікті жұмысын істеліп жатқан істерді сіздер міне газет бетіне, телевидение арқылы халыққа жеткізіп жатсыздар. Соған біздің үлкен сіздерге шексіз алғысымыз. Екіншіден мына шығармашылық творчестволық конкурсқа белсене қатысып бүгін міне осы залда жиналып отырғандарыңызға оған да ерекше алғыс білдіремін. Байқау жүлдегерлеріне дипломдар мен ақшалай сыйлықтар табыс етілді. Сонымен қатар шара барысында қатысушылардың құрметіне орай ән шашу да айтылған болатын. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.